Сәлем достар, бүгінгі видеода осындай шаблонды электрондық форматта қалай жасаймыз, фотоларды қайдан алдық, эскиздарды қайдан алдық, сол жайында болатын болады. Обязательно осы видеоны до конца қараңыздар. Ал келесі видеода осы шаблонның сборкасын жасайтын боламыз. Ең алдымен бізге Pinterest программасына кіру қажет. Қазір Pinterest программасына кіріп, фон для девочки немесе фон для мальчик деп жазсаңыздар, әр түрлі фондар шығады. Фон для девочек немесе фон для мальчика. Әр түрлі осындай фон шығады. Төбесінде 3 точканы көріп тұрсыздар ғой, сол төбесіндегі 3 точкаға басып, сохранить етіп аласыздар, скачать изображение. Қазір мысалы скачать изображение, міне төбесіндегі 3 точкаға басу керек обязательно. Осы фотомыз енді біздің галереяда тұр. Енді шығып, біз қазір өзіміздің главный стикерларымызды іздейтін боламыз. Міне мынау Pinterest программасы астында лупа тұр, соған мысалы принцесса деп жазсаңыздар, әр түрлі форматта қыздар шығады. Міне осындай понимен немесе жалғыз өзін таңдап алсаңыз да болады. Өте көп суреттер, осының ішінен біреуін таңдап, пинг форматына айналдырамыз. Пинг форматына айналдыру жайында менде видео бар, соны қарасаңыздар, барлығын түсінесіздер. Обязательно бомбонерка жасаған кезде пинг форматына айналдыруды білу керек. Өйткені әр бомбонеркада бұл кездеседі. Енді өзімізге ұнаған шаблонымызды сақтап болғаннан кейін PicsArt программасына кіру қажет. PicsArt программасы менде тегін программа, ешқандай платный версиясына алмағам никогда. Міне барлығын тегін программа арқылы жасаймын. Енді өзім шаблонымды енгізіп қойдым. Осы шаблонды мен сіздерге бесплатно телеграм каналыма салып қоям. Енді астында рисовать деп жазылып тұр ғой, рисоваттың ішінде добавить фотоны басып, жаңағы жазып алған шаблонымызды енгізетін боламыз. Осылай размерін келтіріп аламыз. Ана черныйдың бәрі жабық тұру керек. Міне, черныйдың бәрі полностью жабық тұру керек. Төбесінде 2 төрткішті тұр, соған басып, астыңғы суретті жоғарғы қарай жібересіз. Міне, мынау қара линиялары распечаткадан шығарғаннан кейін сізде беговка жасайсыз, сол үшін жасап қойдым, кішкене көрініп тұру үшін. Бірақ бұл қатты көрінбейтін болады. Шаблонымызды жасап болғаннан кейін осындай стикері керек болады. Бұл жазуды жазу үшін. Бұны обычно стикерден рамка деп іздеп, немесе Pinterest программасына жүктеп алсаңыздар болады. Және де осы розовый түсін қазір маған өзгерту керек. Астында эффектіға басып, заменаға басып, түсін өзгертіп аламын. Обязательно эффектіға басасыздар, сосын заменаға басып, осындай шаблонның түсін өзгертуге болады. Енді келесі бетіне қойып шығатын боламын қазір осы стикерімді. Бұл стикерді мен Pinterest программасынан алдым. Немесе міне енді шаблоным толықтай дайын десем болады. Төбесінде астына қарап тұрған стрелочкаға басам, ол сохранить етіп аламын өзімнің галереяма. Сосын готованы басып, бұл көк түсті мен басқа түске ауыстырам. Міне астында жазулар тұр, соған эффектіға басасыз. Эффектіді басып болғаннан кейін заменаны таңдайсыз, и астында түсін өзіңіз регулировать етесіз. Міне өзіңізге қандай сары түс керек па, сары, қызыл ма қызыл, маған розовый керек. Төбесінде стрелочкаға басып сохранить етіп алдым. Міне енді шаблонды сохранить етіп болғаннан кейін жай ғана өшіріп тастаймын бұл шаблонды. Өшіріп тастағаннан кейін мен өзім жаңа жүктеп алған стикерлар бар ғой, соларды қойып шығатын боламын. Ол стикерларды мен заранее пинг форматына айналдырып алдым. Жаңағы айтқандай менде каналымда видео бар, стикерді қалай обычно фотоны пинг форматына айналдыру жайында. Обязательно қарасаңыздар болады. Міне осылай төбесіндегі төртбұрышқа басып, копия жасап, барлығын қойып шығасыздар. Міне осылай шаблондарды қойғаннан кейін 3 рядқа қоясыздар, үстіне 3 рет и астына 3 рет. Получается 9 стикеріңізді бір форматқа қоясыз. Міне барлығын осылай қойып шыққаннан кейін төбесінде стрелкаға басып сохранить етіп аласыз. Міне осы жасаған шаблондардың бәрін мен бесплатно телеграм каналыма салып қоятын боламын. Және де келесі видеода осы шаблонның сборкасын жиналуын жасайтын боламыз. Обязательно көріңіздер.